11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1! Мен ұлға ставка еткенмін, Оля. Иә. Бұл сол болса екен ойлайсың. Ұл болсын. Ұл ұл ма? Ұл болсын. Короче, баарыбыз ұл болсын деп тұрмыз. Эми баардыгы Кудайдан, конечно, бирок эркек болсо жакшы болот. Ең бірінші болып, қазір кім болатынын білетін. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1! Қайда? 9, 8, 7, 6, 5, 4, Аман болсын. 2, 1! В общем, жиналдық. Міне, сыртта болатын болды. Қазір мына жақтан былай атылады. Сонымен кім шығатынын көресіздер. Енді пока әзірге көрсетпеймін сіздерге. Кімді түсіріп Оны жатсың? ер жігіт Айтшы біледі. десең. Ешкімді түсіріп жатқан жоқпын. Бәрін былай түсіріп алайын, бүйтіп, бүйтіп, бүйтіп болып. Қардың суығында. Қардың суығында қызық болып жатыр. Температурасы ауысып тұрады, сол себепті солай түсініңіздер дәл қазіргі күйімді. Және де мен айтқым келеді, кім болса да денсаулығымен берсін, өйткені мен өзіме қызық болып тұр қазіргі жағдай. Және кім болса да аман болсын. Және мен ризамын то, что Құдай маған үшінші рет бала беріп жатқанына, біріншіден. Екіншіден, дәл осындай ер азаматпен мен қосылғаныма және дәл осындай ер азамат менің балаларым әкесі болғанына шын жүректен ризамын.